Астанадағы Нұр жол желек жолы бойында орналасқан ақылы тұраққа көлік қойып ақшасын төлемейтіндерге бұдан былай айыппұл салынады. Осыған орай елордада бүгін арнайы рейд өтті. Темір тұлпарын рұқсат етілмеген жерде қалдырып кеткендер де әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тақырыпты Қорған Төреғожа сабақтасын. Серік болсын қабылданың көлік тізгіндегеніне 5 жыл болған. Айтуынша, өзі жол ережесін мұқият сақтайды. Бірақ алғаш рет темір тұлпарын рұқсат етілмеген жерге қойып, бүгін айыппұл арқалады. Серік болсын, енді не себепті рұқсат етілмеген жерге бүгін көлікті қойдыңыз? Сол көлік қоятын орын болмасын қойдық. Жалпы, мынадай ережені жиі бұзасыз ба? Жоқ, жиі емес. Білмегенсің ғой, қолым мен жерде қойып алмайды. Астаналықтарға аян, қаңтардың 15-інде Нұр жол желек жолында ақылы автотұрақ ашылғанды. Аталған аймақта қазір 12 паркомат пен көлік қоятын 487 орын бар. Бірақ осы уақытқа дейін темір тұлпар тізгіндегендердің тек 10% ғана ақы төлеген. 2,5 айдың ішінде ақылы тұрақ қызметін 3,000-нан аса азамат пайдаланған. Алайда жүргізушілердің көпшілігі көлікті коммуналдық тұраққа қою үшін ақы төлемей жалтарған, немесе темір тұлпарды рұқсат етілмеген жерге қалдырып, бұл аймақта көлік қою ережесін әлі күнге дейін бұзып келеді. Енді әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес тұрақ ақысын төлеуден жалтарғандарға 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бір жылдың ішінде аталған ереже қайта бұзылса, айыппұл мөлшері 5 айлық есептік көрсеткішті құрайтын болады. Осы күнге дейін 3 айдай ақпараттық түсіндіру үлкен жұмыс өткізілді. Біз осы күнге дейін бірде бір жүргізушіге айыппұл салған жоқпыз. Енді алдағы сәуір айынан бастап айыппұл салынатын болады. Бүгін бір сағаттың ішінде көлігін рұқсат етілмеген жерге қойған 4 азаматқа айыппұл рәсімделді. Ал ақылы тұраққа темір тұлпарын тегін қалдырғандарға әзірше ескерту жасалды. Бірақ ол үшінде айыппұл салынатындығын ұмытпаңыз. Айтпақшы, біле жүріңіз, Нұр жол желек жолында арнайы орындарға көлікті қою үшін сағатына 100 теңге төлеу қажет. Бұл әзірге Астанадағы жалғыз ақылы автотұрақ. Жыл соңына дейін оның санын 9,000-ға дейін жеткізу жоспарда бар. Төлем тәсілдері және паркомат орналасқан орындар туралы ақпаратты 2888 .kz сайтынан біле аласыз. Ал демалыс және мереке күндері автотұраққа көлік қою тегін. Қорған Төреғожа, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24, Астана.